Облыс орталығында 5 қабатты үйден өрт шықты. Салдарынан 22 адам құтқарылды, толығырақ тілшіңімесінде. Оқиға Павлодар қаласында Сатпаев көшесінде кешкі сағат 9:30-да орын алды. Анықталғандай, бірінші қабатта орналасқан екі бөлмелі пәтер отқа оранған. Оқиға орнына келген өрт сөндірушілер бірден тұрғындарды құтқаруға кірісті. 39 жастағы пәтер иесін денесін күйік шалған, ауруханаға жеткізілді. Барлау жүргізу кезінде бірінші қабатта екі бөлмелі пәтерде үй заттары жиһаздарын жанғаны туралы 20 шаршы метр алаңда жанды. 1984 жылы туылған пәтер иесі бірінші қалалық ауруханаға күйікпен жатқызылды. Мас күйінде болды. Өрттің алдын ала нұсқасы бойынша себебі төсекте темекі шегу. Өрт сөндірушілер үйдің 22 тұрғынын және бір баланы құтқарды. Қызыл жалын түнгі сағат 10:30-да сөндірілді. Әйгерім Тоқпан қызы, Медет Кәрім, Ертіс ақпарат.